Әбдән құлағыңды балам. Қалдың. Асықпа тағы бір шай іші. Кәне, дұрыс жарайсың. Болды же. Қыздар айнаға қарап сыланған сайын өздері сұлу көрініп мәз болады дейді. Ал мен ше? Түрім болса мынау. Тым болмаса атымды да келістіріп қоя алмапты. Менің атым Қожа. Қожа, екі әрпін өзгертсем көжі боп шығады. Кәдімгі қойыртпақ қара көжі. Сонда мен көжі болғаным ба? Егер мазақ қылатын балалар болса, әкесін танытам. Қожа, сен әлі кетпегенсің бе? Балама ертең мектепке бармайсың ба, кітапсыз қалып қойып жүрме? Кеттім, әжетай! Тағда қыстырылдың ба, салпақ құлақ жантас. Шетеңді шодыра айтып жіберейін. Нәғып батырсып тұр десем, қасында жанар тұр екен ғой. Ал онда тәсілді өзгерте қояйық. Қайда бара жатыр екен сұраш? Қожа, қайда бара жатырсың? Мойшаға кірін кетіруге. Оқулық алған бұсың? Иә. Көрейінші? Қолыңды жуып кел. Бұл қайсат қарлығы? Көрерсің бәлем директорға айтам. Ойбай.
кісі көбейіп кетіпті. Таусылғалар дейсің балармыз. Маға математика мен физика ғана керек. Басқасын адам қаладан әкеп берген. Менде қазақ тілі ғана жоқ. Дәптер бар ма екен? Алып жатыр ғой. Екі қаладан қарама-қарсы екі бақшы. Біріншісінің жылдамдығы сағатына 70 км. Қызық екен. Мына сызықталайық. Іржіші. Екі-екіден кіре беріңдер. Тағы біреу. Кіре бер. Жоқ, мен барамын. Сен қайда барасың? Сен менен соң кел. Мына жұрт кезек күтіп тұр ғой. Жол беріңдер, өтіп кетейін. Кезекке тұр. Мен қанталам. Шын ба? Ниет білдіргеніңізге рахмет, рахмет. Саған не керек? Жарты келі қанталам. 39 дейін. Шай бар ма екен? Бар. Опай маған беріңізші. Майдаңдан, мә. Тұра тұрыңдар, саған не керек? Мә дәптер. Мә. Саған не керек? Қазір. Шуламаңдар, балалар. Бесінші класс. Бәріңді аласыңдар, бәріне де беремін. Шуламаңдар. Тұра тұрыңдар. Қазір. Мә, ұста. Мә, майдаңдан. Ал саған не керек? Аяғымның жаны шығардың оңбаған. Қанталғышым. Қай класста оқисың өзің? 13-ші класста. 5-шіде оқиды. Аха, 5-шіде ме? Аты жөнің кім? Чинганчикук. Тынышталыңдар балалар. Олай болса, Чингачкук. Мен сенің жаңадан келген класс жетекшің болам. Оқтың ба? Ал енді бара бер. Бәлемені жетсерсің. Баспен алу керек қой, ойын білмейді, ашық ауыз. Сөйтіп те доп берем екен. Барыш, ән. Жалмауыз. Өртеніп кет, иеңмен бірге. Қалай болған күнде де ауыспалы қызыл туды біздің фермер жеңіп алады дедім. Иә. Үйде қонақ отыр, қарағым, кірме. Ой. Қожатай, сәлемін қайда? Сәлемет боларсыз. Саған не болған? Ештеңе. Мінез ай, әкесін аумайды. Кітаптарың түгелденді ме? Түгел. Қареке шөп шабу қашан бітеді? Тым ұзап кетті ғой. Асыққанмен болама, Милатжан. Уақыты келгенде бітер. Қиын екен. Жалғызылық әйелге оңай емес, Милатжан. Ер азаматтың керегі осындайда ғой. Қара көже!
кел. Қазір көкесін танытамыз. Қарабатқа, немене? Қорқасың бе? Шыда, қожа, Арамзаның алдауына түспе. Сен ешкімнен де қорқпаймын деуші едің ғой. Қожа мақтаншақ! Қожа мақтаншақ! Қожа мақтаншақ! Қожа мақтаншақ! Қожа мақтаншақ! О, Султан! Чао, бомбила! Чао! Қарай көр. Ого! Су жаңа ғой. Генеральский. Қайдан алдың? Сіресіп киініп алыпсың. Қайдан жүрсің? Әлемдегі ең биік таудан. Шешін, шомылайық. Өй, мұна ұлай суға ма? Мен тамаша жер таптым, міне. Ал балығы бар ғой, мұнандай. Аулаймыз ба? Ол қойшы? Ескі дерменнен әрі, тоғайда. Жаяу деп ойлайсың ба? Сен сұлтанды білмей жүр екенсің. Кәне, кеттік бе? Мамам жібермейді. Мамасының баласы. Әне, маман кетті. Жүгір соңынан. Чао. Мен осында күт. Шынды мұсың? Қаратай көрсі өлтіреді ғой. Қорықпа, Қаратай біздің өз ағамыз. Қарабалық, ақбалық, жүріңдер, Торға барып кіріңдер, ақылды менің балықтарым. Қайнайсыңдар қазанда, шыжисыңдар жалында. Ақылды балық қашанда айтқаныңа көнеді, айдағанға жүреді. Кәне жүріңдер, ана отырған қожаның құрсағына кіріңдер. Құрғалмасынан да. Айда! Жүріңдер. Келді, бабы, келді! Ура! Келді! Сағылшы шайнап отырасың ба өйстіп? Болсаңшы, күн батып кетті ғой. Ас жесең, асықпай же деген молда сөйте тұра өзі сүйекке қақалы берген. Ертең оқуға баруым керек. Үйге жеткенше 25 шақырым. Біз барғанша түн болады. Менің қанатты тұлпар ма 25 шақырым жер деген сөз бекен. Шу десек, үйде баламыз. Ал жарайды. Ыдысты жуып жинада тез ат ертте. Ура! Таң қалам саған. Бұлай алғанды өзің ақыл сияқтысың. Бірақ өз пайдаңды білмейсің. Мектеп саған не керек, я? Тасты оқуды лақтырып,
Жалғанды жалпағынан басып жүрмейміз бе? Мамам мені өлтірсін. Ай, қойш, адам өлтіру оңай қой дейсің бе? Былтыр мына мен оқу тастағанда, әкем ашуланып, жүгенмен тартып қалды. Сонда қайттың деп. Суға кетіп өлем деп айғайсап жылап, өзенге қарай жүгірді. Әкем қуып келеді. Ұстап алғаннан кейін жылағанын көрсең, аймалап, құшақтап, айналай, қу жалғыз оқымасаң, оқыма тірі бол деп жол. Ал біздің үйге мектептің директоры келгенде, әкемнің өзі жауап берді. Баламның басы ауырады, енді оқи алмайды деп. Мен болсам қалтырап жатырмын. Артистсің, Сұлтан. Оңбай кетейін артистсің. Ап кетті! Ап кетті! Ұстаңдар! Ұстаңдар! Бітті енді. Құрыдым. Орнына апарып қой. Ей, қажет болса өзің апарып қой. Жа. Қожа, тоқта, қожа. Қожа берген, тоқта. Қаш өт бері. Өт ақымақ, не қып тұрсың? Бол енді. Бол тез деймін. Қайда жоғалып кетті? Шешең іздеп жүр. Әжең дал болып жылап отыр. Сен іздеп табанымыздан таусылып, бармаған жеріміз жоқ. Ұят қайда, а? Отыр. Сәлеметсіңдер ме? Отырыңдар. Кезекшігім, бүгін сабаққа келмегендер бар ма? Бүгін балалардың барлығы да түгел. Қадыров та келген. Қадыров? Аха. Сенімен біз таныс емеспіз бе? Кеше неге сабаққа келмедің? Кел алмадым. Неге кел алмадың? Диірменге барып едім. Тыныш! Диірменге немен іздеп бардың? Балық ұстауға. Тыныш балалар! Оқу басталған күннен бүйтесің. Қадамың жақсы екен. Отыр. Ол үйіне де қонған жоқ. Отыр, Жантас. Ой! Кнопка! Қожанымсың! Қадыров, сен бе? Мен? Шық кластан. Естеріңде болсын, балалар. Егер тәртіп бұзатын болсаңдар, менен жақсылық көрмейсіңдер.
алмаспыз. Ол мені түсінбейді. Ой, жарғың оған жарғанаттай нағып салбырап тұрсың, ай. Ай. Ал сабақ қайда? Сабақ класста қалды. Сабақ класста, сен мұнда. Қызық екен, ұй бұрмау. Ол деген өте үлгілі, тәртіпті оқушы болған. Қараш өзің, жүзінен от жанып тұр. Сұлу кісі екен. Еркекке сұлулықтың қажеті жоқ, ақыл керек. Ал сен барып тұрған ақымақсың. Қожа қараш, Жантас қандай тамаша кітап әкелді. Космос кораблінің краны. Жантас, 1 минутқа шықшы. Шығатын шаруам жоқ. Айтатын сөзің бар ма еді? Шаруам бар. Құпия болса мен шыға тұрайын. Ешқандай да шаруасы жоқ, алдайды. Одан да мынаны көрейік. Қорқасың ба? Міне ракета кабинасында тұр. Ой, демелері қандай көп. Дегенмен қорқынышты шығар. Түгі де жоқ. Көп ұзамай космонавтарда қарапайым ұшқыштарда көп болады. Ал мынау не? Бұл құс жолы. Мыналар қандай әдемі? Бұл қызыл алаңдағы парад. Жантас. Жантас. Ой. Байқанып апай қайтам. Ой, жексұрын қожа, соткар, нағыз тәртіпсіздің өзісің. Үндемей құтылғың келе ме? Мұның дұрыс емес. Тілің жоқ па? Бар. Онда неге үндемейсің? Айтатын несі бар? Байқамай қалдым. Өтірікті де байқамай айтарсың. Сіз әлі осындамысыз? Оспан Рахманович, сенсеңіз не істерімді білмеймін. Үндемейді. Үндемей ме? Онда әкесіне тартқан ғой. О да үндемейді. Сіз білесіз бе, Қадиша, мұның әкесі екеуміз дос болатынбыз. Соғыста да бір взводта бірге болдық. Көз алдында қатты жараланды. 10 жыл бойы кеудесінде оқ жүрсе де сыр берген жоқ. Өте бір қажырлы, еңбекқор, адал азамат еді. Бәрімізді сол үшін оны қастерлейтінбіз. Сөйтіп сен, қожа, үндемейсің бе? Айтатын сөзің жоқ қой сірә. Онда бара ғой. Бар. Оспан аға, бұдан бұлай үйтпейм. Кешіріңіздерші. Қалай? Кешіреміз бе? Жарайды. Бір жолға кешірсек, кешірейік. Бара бер.
Sen üçün неге болса да дайым екенімді білмейсің ау, Жанар. Тап қазір нағыз қабаған иттің қасынан өттесі, мысық болып мияулап өте шығам. Қаппақ түгіл таласын мейлі, өзіме де сол керек. Қожа, сен мұнда не қылып жүрсің? Сенен бір кітап сұрайын деп келіп ем. Қандай кітап? Әлгі 3 мушкетер. Ондай кітап менде жоқ. Керек болса тауып берем. Ал кірегі? Жоқ, басқа жолы кірермін. Қолыңда бірдеме бар ма? Ештеңе жоқ міне. Жүр, кіре бер. Мен жалғыз отырмын. Екеуміз дойбы ойнайық. Жарайды. Алдымен өзің жүр, мен артта жүрем. Қарай көр, сыпайысын өзің. Өткенде сен ренжіп қалдың ба? Жантас қатқан сия саған шашырап кетті. Бәріне жантас жексірінген әлі. Сен осы жантасты неге жек көресің? Ол өте сыпайы, тәртіпті бала. Қайдағы? Сыпайы боп көрінгенмен барып тұрған арамза. Арамза? Жанар, жүрісіңді қайтып ал, әйтпесе бір тасыңды жеп қоям. Жей ғой. Ұтылдың, ұтылдың, ұтылдың. Әлі ұтылған жоқпын. Ал енді сақтан. Ота бастаймын. Ұтпасаң қайтесің? Онда дүниедегі нағыз мақтаншақтың өзі болайын. Дүниедегі нағыз мақтаншақтың өзі боласың. Мүмкін болмаспын. Боласың. Бола қоймаспын. Міне қараш, ұтылдың. Мен ұтылдым ба? Ұтылдың. Ұтылған сенсің. Ұтылдың. Ойынды бұзғаның ұтылғаның. Ұтылдың. Мақтаншақ қожа. Дойбының халықаралық ережесі бойынша. Мақтаншақ қожа. Мақтаншақ қожа. Өзің мақтаншақсың. Жексұрын. Шық біздің үйден. Жарайды, кетем. Шық деймін. Бәрібір сенікі дұрыс емес. Кет. Енді қайтып келуші болма біздің үйге.
Ай, құлыным мен. Сен бүгін мектепке бармайтын бедің жаным ау. Мәссаған неге ертерек оятып жібермедің? Бірінші сабақ Рахманов ағайдікі. Рахманым кім сонша? Құдай ма жоқ әлде Мұхаммед пайғамбар ма? Онес қайдағы бір Рахман деп шыға келді. Алла сақта. Шығармайтын жоқ мұның. Жей ғой. Айран ұттап жібер. Қайда кеттің? Түкшпедің ғой. Қожатай, бас киіміңді кей. Қожатай, бас киіміңді кей деймін. Жазбастан бұрын алдымен Кешігіп қала жаздаппын. Галстугыңды түзе. Аузыңды сүрт. Отыр. Былай балалар. Жазбастан бұрын алдымен жақсылап ойланып алыңдар. Әрине, әрқайсыңның армандарың көп, соның ең негіздісін, ең бастысын таңдап жазыңдар. Тарт кітабыңды, қара бұтқа. Бұл тек шығарма үшін ғана емес, бүкіл өмірлерің үшін қажет болады. Тарт деймін кітабыңды. Оспан аға қожа соқтығып отыр. Қадыров. Қала бапты. Біреу көшірек деп қорқады, өзім шылы арамыза. Жантас, ал кітабыңды. Сен біреу көшіріп олады деп ойлайсың ба? Әркім өз арманын жазады ғой. Арманымның бәрін жазар болсам, дәптерге сыймас еді. Оған ешкім сене де қоймас. Сенсе тек Рахманов ағай ғана сенер. Ол бәрін де біледі. Жұрттың бәрінің жан дүниесін түсінеді. Шіркін-ай, барлық адам баласы осындай болса, өмір тіпті тамаша болар еді. Бауырында ақ бұлттары қалықтаған, биік тауларды жақсы көрем. Тап-таза жаңа жауған ақша қарды да, шыңылтыр аязды да жақсы көрем. Дегенмен бәрінен жақсы көретінім көктем мезгілі. Бұзауым, жаным, тыңдашы. Мен сені үйге қарай қойын, сен Жанардың үйіне қарай қаш. Ол мені бірден ақ түсінді. Ой, мынау бұзау кімдікі? Сенікі ме? Ие, нағыз ақымақ бұзау үйге жүрмей осылай қарай қашады. Қандай әдемі. Әппақ бұзау екен. Менің түсім сынып қалды. Қанеке? Ауыра ма? Жоқ, әжем ғана жылады. Жыламайтын әже жоқ.
Ал жарайды, біз кеттік. Сау бол. Мен саған қожа көптен бері айтайын деп жүрем. Дойбы ойнағанда қателік менен болды. Жоқ, мен ғой ұтылған. Бұдан былай дойбы ойнамайықшы. Жарайды. Мынан қара, жылт етеді. Дәмін көресің бе? Есің дұрыс па? Өте дәмді қымбет. Мен енді сенің маңайыңа жақын жоламаймын. Опра! Сиқыршы. Мен тіпті қолымды тигізуге қорқам. Онда үйірмеде мұнымен қалай жұмыс істейсің? Қорқсаң қуып жібереді. Сен ұстап әкет бересің. Жарайды. Балалар, қараңдаршы, кемпір қосақ, кемпір қосақ. Қандай тамаша. Ертектегідей. Нөсерден соң осылай болады. Сүйемін көктем найзағайын мен, салғанда ойнақ көк жүзін тіліп, ирсе бешік шартылдап кеп, кеткенде бейне көк аспан сынып, сілкігендей бір айнала түгел, иықтап жаңбыр моншақ бүркеді, мөлдір тамшылар тамызып жерге, күн кірпігін сүртеді. Сарқырап ағып таудың тасқыны, орманда құстар әсем ән салып, тау менен орман қосылып бірге, табиғат тойын жатыр қарсы алып. Отырыңдар! Айтасыңдар ма жоқ па? Кім дейміз деген? Жарайды. Онда сабақтан кейін бәрін қаласың. Жүргізе беріңіз. Отырыңдар. Сен неге отырмайсың, Қадыров? Мен едім. Бақа салған. Мелатжан, жайшылық бәлді ауырып келдің бе? Ауырмасыңа қоятын бет. Қожаның не естеген шығарсың. Мектеп директор шақыртып. Ой, сонша не білдіріпті? Өрт қойып күстонаған жоқ. Бір тентектік жасағанда. Асықпа бір күн, о да болар. Бала болғасын ойнамай тұратын бет. Өздерінің тәртіптері де қызық. Тарбаңдаған әл, бақасы құрғыр тарбаңдап бар, сөңкі көзі кіріп кеткен шығар. Оған қожа кінәлі ме екен? Екінің бірі біздің қожатай сияқты жақсы оқушы бола бермес. Олар соны ескермес деймізсің? Солай емес бе? Сабырбек марқұм оның жасында молдан таяқпен басқа бір салып қашып кеткен болатындың. Ал ер жетіп әйел алғансың. Қандай жақсы азамат болып кетті. Олай болса қожаның әйел алғанын күтеміз ғой. Баланың аты бала, тентек болмай тұрмайды. Қаратай дұрыс айтыпты. Ер азаматсыз қиын екен. Осы бір Қаратайдан ақ құтылмады қау.
бойы қайда қаңғырып жүрсің? Шешеңді таудан шақырып алды. Кейіп отыр. Көңілін аулап сөйлес. Жүрегі нашар екенін білесің ғой. Ал. Бар. Мама. Мама. Маматай. Ешқашан да сені мұндай болады деп ойлаған жоқ. Күннен күнге бұзақы сотқар болып барасың. Бүйте берсең жүрген жеріңе шөп шықпайды. Не істерімді білмеймін, қожа. Мүмкін саған оқудың қажеті жоқ болар. Мама, мен енді қоям. Осы ауылдағы ең жуас, ең үлгілі баланың бірі болам. Ант етем, ендігер қой аузынан шөп алатын болсам, оңбай кетейін. Осы айтқанымда тұрмайтын болсам, мені жер жұтып кетсін. Отыра тұра сұрады, қажет болсаң шақырады. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Қайсың, ей? Мен ата. Сен атамысың? Жоқ, атам мен. Мен білсем сен қожасың. Маған қонаққа келдің бе? Жарайсың. Жақынырақ отыр, шай ішейік. Рахмет. Педсоветке келдім. Онда не шаруаң бар еді? Қараймыз дейді. Мұғалім етіп қоятын шығар, Директор еттік. Директор де? О, кепті жақсы, жарайсың, директорым, жарайсың. Онда жалақың да көбейеді. Шашың қандай жақсы, қайратты екен. Марқұм әкеңнің шашы да тап осындай еді. Сіз менің әкемді білесіз бе? Балам, ол кісіні білмейтін адам бар ма? Әкеңнің керемет қарагер аты болған. Ат емес, Дүлдүл. Сол атты бір күні мына мен әкеңнен сұрап мініп жүредім. Суға кетіріп, өлтіріп алдым. Егер оның орнында басқа біреу болғанда, құнын төлетіп алатын еді. Ал Қадір марқұм болса, керемет жомарт еді. Сондағы бар айтқаны, әдейі өлтірген жоқсыз ғой. Ажалға амал бар ма деді де қойды. Міне, сенің әкең осындай бір ақ көңіл жақсы кісі. Сенің оқығың келмейді дейді ғой. Келеді. Қаттырақ сөйле. Бері жақынырақ тұр. Ал, сөйле. Мен тұрсам? Оны қалай түсінуге болады? Қайдам? Үштік бағам жоқ. Шынында да үштік бағасы жоқ па? Иә, оқу жағы жақсы. Сен түзелем деп қанша рет уәде бердің? Ал, сөйле. Талай рет. Соның бәрі алдау болғаны ғой. Алдағам жоқ. Түзелейін десем де қисыны келмей қалады. Әлде бөгет болып, бұзақ бол деп, айдап салып жүрген біреулер бар ма? Жоқ, қайда жақсы бол дейтіндер көп. Олай болса не себепті мұғалімнің сөмкесіне бақа салып қойды? Бақа секіріп шыға келгенде қызық болар деп ойладым. Қызықты тапқан екенсің. Күлетін не бар оған? Бақаның тарбаңдағаны да қызық болып па? Ол өз алдына басқа мәселе. Бұл қылығыңа ұялмайсың ба? Ұялам. Сұрақ бар ма? Жоқ. Түсінікті. Есік алдына шығып, күте тұр. Жатсам тұрсам ойлайтыным бір өзің балам. Түзелім деп жұрт алдында уәдеңді бердің. Тырысып көр енді.
Маматай алтыным, бұл үйге еркектің керегі жоқ. Ана оңбаған Қаратайға күйеуге шықпашы. Оны кім айтты ақымағым-ау? Қаратайға күйеуге шығам дедім бе? Ол бізге неге келе береді? Неге сен ылғи мотоциклмен алып жүреді? Не себепті мен үйге кіріп келгенде жым бола қалады? Жабық кеңесті ашық деп жариялаймын. Күн тәртібіндегі мәселе біреу-ақ. Тәртіпті оқушы болу үшін қожаның не істеуі керек? Ал, сөйле, батыр. Тұр! Отыр. Кіммен сөйлесіп отырсың? Бөкет жасамай тұра әже. Жабық кеңес өткізіп отырмын. О, жасаған. Өзіңмен өзің не сөйлесіп отырсың? Не қылған адамсыз әже? Мен кеңес өткізіп отырмын. Өте маңызды мәселе, сіздің қатынасуыңызға болмайды, ол құпия. Тыңдашы, бірдеңеден шошыдың ба әлде? Айтшы жарығым. Бісміллә деші, бісміллә деші. Бісміллә. Аяғасынан не болып қалды қарашығым? Айтшы жарығым, не болды деймін. Жаз. Не деп жазам? Жаз, ертеңнен бастап тентек болып бірде-бір баламен төбелеспеймін. Егер өз дейсіші, онда қойды. Әйтпесе, көкіңді там де. Ал егер қоймасашы? Егер, бұл мәселе осымен бітеді. Екінші мәселеге көшеміз. Жаман сөздер айтпайсың, сайтан, есуас, кешші, ақмақ секілді. Оның орнына жарамайды, мұның тәртіпсіздік, ұят болады деген сөздер айту керек. Тәртіпсіздік істесің, өзіңді өзің жазалайсың. Қалай? Оны кезінде көрерміз. Шешім бір ауыздан қабылданды. Бітті. Арманға жетелеу керек. Бұл балалар үшін ауа мен нандай қажет. Бірақ мұның бәрі оңай емес, Қадиша, өте қиын. Еңбек қызық, еңбек арман, еңбек баулайды, бұның бәрі де әдем сөздер ғана. 10-шы бітіріп жігері тасып сауыншы болып жүр дегенді газеттерден оқып жүрміз. Шынымды айтсам, өз басым оған сенбеймін. Сонда неге сенесіз? Сіз мені кері тартпа біреу деп ойлап қалмаңыз. Мен сенем. Оқушыларым келешекте инженер де, артист де, ғалым да болады. Солай ма? Солай. Сонда сіз оларды жаман инженер, дарынсыз артист, көк жасы ғалым біледі деп қорықпайсыз ба? Соның бәрі еңбекті сүюге үйретпегендігімізде ме? Сонда сіздіңше? Мұна мен... Жоқ, Қадиша. Мүмкін мұна мен шығармын. Кіре бер. Кіруге бола ма? Кір, Қадыров. Сәлематсыз ба, апай? Сәлематсыз ба, ағай? Сәлематсыз. Бір өтінішім бар. Мені шөп жинауға жіберсеңіздер екен. Себеп? Оспан ағаңмен қой қырқуға бармайтын бедім. Оны білем, бірақ шөп жинауға барғым келеді. Қадиша апай, өтінем сізден. Қой қырқуға неге бармайсың? Құпия болмаса ағай? Құпия емес. Менің жаңадан болғым келеді. Сіз ағай, сіз апай, бұдан бұлай маған ешқашан ренжімейтін боласыздар. Ал жарайды. Жантас да қырықтыққа барады. Сол үшін мен онда бармасам. Жантастың не қатысы бар? Әбден түзеліп болғанымша, жантаспен бір топта болғым келмейді. Көптен көп өтінем. Бұл мен үшін аса қажет. Сөйтіңіздерші. Бәрі бір ғой. Өтінішін қабыл алса қалай болады? Шөбі де қырықтығына бәрі бір емес пе? Жарайды. Сенің орныңа қырықтыққа азат барады. Таудай рахмет. Сау болыңыз, апай. Сау болыңыз, ағай. Сау бол. Сау бол.
Осы қожаның қандай бала екенін түсіну қиын. Кейде заң келгенде мектептен қуып шыққың келеді. Ал кейде одан үлгілі ешкім жоқ. Әйтеуір бір жақсысы сұлтанға жоламайтын болды. Сау болыңыз. Ескі жараның аузын аштыңыз, сұлтан. Оқушы деген қап емес, ішіне не болса соны сыйғыза беретін. Ол шамшырақ тек жаға білу керек. Мен сұлтанның шырағын жаға алмадым. Бұны өзіме ешқашанда кешірмеймін. Қожаның шырағын жақтыңыз ба? Живой? Сенші, бұлай. Білесің бе, қожа, мен 40-қа баратын болдым. Қалай? Өзің айтып едің ғой, біз шөп шабуға бармайтын бедік. Мамам солай істеп. Ол өзі де 40-қа баратын болды. Өзімнің қасымда бірге жүресің дейді. Жарайды, онда мен қазір. Немене, не болып қалды? Мен айнып қалдым. Түрін қараш. 40-қа барайыншы. Жуынып киініп кел. Ойланып келдім. 40-қа барғым келеді. Тойдым сенен қадырып. Қылтың-сылтыңын көбейіп кетті. Біресе барам дейсің, біресе бармайым дейсің. Қылтың-сылтың емес. Олай емес пе? Әлде сен әдейі істейсің бе? Не мәжбүрлік пе? Әр нәрсенің шегі бар, Қадырып. Бар үйіңе таңертең кешікпей сағат 9-да мектепке жиналасыңдар. Олай болса, мен мүлде бармайым. Онда келесі классқа көшпесің. Мейлі көшпесем, көшпейін.
Жауабан мені. Мұнаға не болды? Танымай қалдың ба? Өкпеледім де. Қажет болса мынау деген ат табам, өзің таңда. Керек бе? Қап мынаны ая. Өмірлік дос болайық, өлсек екеуміз бір көлеміз. Сене қалдым сөзіңе. Сенбейсің бе? Қара. Мынау ошақ, мынау от. Кім антты бұзса, отқа күйеді. Жарай ба? Ал жарайды. Мен енді нағыз жігіт болдың. Тарттық көкжайлауға. Қойшылардың үлкен той болғалы жатыр. Сол тойға барамыз. Той var. Sultanмен жүрсең өлмейсің. Sen ne? Tartpayсың ба? Тартқан емеспін. Үйрен, шылым шеге білмесең, қалай жігіт боласың? Төттерің дишіңе қарай, тартышыңе қарай. Ай. Ой, қайран қара көже. Тым құрмаса көкжайлауға жетіп құласаң ет. Өлсең сонда өл. Енді міне, жолшыбай барасамыңды мен көтеретін болдым. Кәне, батыр жігітім, бау кеспем, кеттік. Бұл кімнің үйі? Жұмағұлдікі. Жасай берсін Жұмағұл. Не жұмыс дейді? Қой бағар. Қойлары көбейе берсін. Шешең үйде ме? Үйде жоқ, фермаға кетті. Солай де. Үйде қымыз бар шығар, ә? Сенің атың кім? Дәулет. Жақсы ат екен. Әдем ат. Менің де атым Дәулет. Мұндай аты жақсы адам әсте өтірік айтпайды. Қымыз бар ғой, ә? Бар. Тамаша. Үйге кірейік, қожайын. Әхеу! Қожа, жүр. Үй иесі ренжіп жүрмесін. Жүр. Дәмнен үлкен емеспіз ғой.
Bärekel, sen özüň jomart ekensiň. Pel niyetiňe rizamyz. Mine, mınagın kämpit alyp jey goý. Bul akşaga iğne satıp aluga bolamam. Mamam atvet iğne tauslyk kaldı dep. Bul akşaga mıngda bir iğne satıp aluga bolat. Ülkön kazan, şeşeňe suw jaňa oramal, äkeňe myltyk gelet. Etçesindirmi? Äkele bir, bärin äkel. Koca ekem, töreşe gösülüp dem alatın bolduk. Dağı akşa veresin be. Ne? Dağı akşa veresin be. Oy, söz beken. Akşanı töböňden jaň birşe jawguzamyn. Hop! Samal bulak balday derim, salkın samal davraylarım, sayalagan dev tuğan jer, sağındırgan sarşaylağım. Bir keremet görseteyim mi? Elle! Hop! Ne, jımkırgamdysın? Aytasın av, vaqt çaldım. Toydan soň iyesine kayırıp berem. Hay! Hey balalar, sırınkelerin var mı? Jok agay, jok! Ne götürüp aytasın? Bar! Baylansın eng bari. Assalamu alaikum agay. Selametsiz be. Amansınlar mı? Sırınkelerimden 5-6 dal versinler. Bärini alыңыз. Rahmet, ver könümesin. Kay kalkozdun balaları bolasınlar? Kaliňemiz, koş bolunuz. Hoş bolunlar. Kaliňiňne? Kolxozdun atın ne götürüp ayttın? Ey! Dağı su ayt ekensin. Tüy, özüňde titde ýeş jok eken. Onu kim eken bilesiňbi? Jumagul. Balday derim, salkın saman doğraylarım, sayalagan ol tuğan jer, sağındırgan sarjaylağım. Armasan, ata konuş jasıl meken kullanыңмын men seni, kasыңda ötüm sarjaylağım. Basqanım, jeri yoğun ne kılamın jeri yoğun özümden, kasımdeken sarjaylağım. Salmalı bullak balday derim, salkın samal doğraylarım, sayalagan ol tuğan jer, sağındırgan sarjaylağım. Jadırıp, jıpayınşı talsamalın, o sedi koy sağana, ansağanım sarjaylağım. Gülderim, şuşalarım, akşalarım, bärin gördüp bendögen, en salamın sarjaylağım. Salmalı bullak balday derim, salkın saman doğraylarım, sayalagan ol tuğan jer, sağın
Kesinler. Kene, biz de göreseyik. Sen jığıl, men ötürk jıkkan bolayım. Beygeni bölüp alamız, jaraymy? Ketişin. Bizde munda hiç kim tanımaydı, neden korkasın? Hop! Analardan tağda küresetliler var mı? Hani? Sığınlar ortağa. Biz sığınamız. Ay, mınav bağlayma soktaldan işi getemez mi? Ay, kişkentay bana ben... Ay, kişata tutarmaydı degen şığılsa yer götürme işleyemay. Abdi, koyayım cık neme? Usta. Ne? Hadi gel. Abdi değil. Usta. Hadi. Kıybaya, ana senin kocan. Oğlunda niye konuşur? Yes, bulmacım. Ay sen. Ay verme. Jığıl endi, boldu. Ay sen. Özün jığıl. Jırtonda sen bedi koy. Ay verme. Jığılmaymın. Ya, solayma, endişe özü balın özüne. Hani pehlivan? Toktanlar. Tutuktayımın seni koca bergen Kadir'im. Toktanlar. Urruğa beyge vermengler, ol urlukşu. Jiberimiz meni. Tüstün be kolga. Jiberimiz meni. Jiberimiz. İstedim biz. Ne istedim deyin qaraş, basındı kağıp alayım bolsa, bet bakpay biz. Balamda aldagan kim? Eltirin urlagan kim? Sen şatastır gürsün mınav Kadir'din balası koy. Sen aytsan Jiberiniz balanı, jiberiniz deyim. Özüm söylesem bunu ben. Koca bergen. Alganın rast ba? Yat dağı. Qaydan gana urundum. Äbden masqara boldum o. Rahmanovqa ne deyim endi? Ay, bayqus mamam, ay. Oylay basım qatdı. Ne isterimdi bilmeyim bu balaga. Aynalayın Qaratay, aqlımda hiç. Aqıl aytıp jetistirer, kısimsip. Qımbatты Milatcan. Yer azamat kerek qoydur. Kөгala qoyday qıp soydum. Onu men adam bolamı. Urarın ursan da ayaysın. Qımbatты Milatcan, men sizge talay ret ayттым. Tag aytarım sol. Үй болған соң ер азамат керек қой. Екеумізде жарылған жаңғақтай жарталмамыз. Екі жарты бір бүтін болсақ, қалай дейсің? Кешіріңіз. Балам ер жетіп келеді. Оны ренжіткім келмейді. Болмайды. Бұл туралы енді айтпаңыз. Өтінем сізден. Кешіріңіз. Мен жұмысыма барайын. Milatcan. Büyütüp жүргенше өлген артық. Қарада тұр. Өлем де қалам. Осылардың ызасына. Ал өлдім. Қош бол, мама. Қош бол, мектебім. Қош болыңдар бәріңде.
Тірілші қожа, тұра ғой сүйкімді баламыз. Кешір мені қожа, кешіре көр. Саған міне балдай тәтті қымыз әкелдім. Семіз марқа әкелдім. Қарагүл елтірісінде саған сыйға тартамын. Кешір мені, қожа. Мен сені түсінбеппін. Кешір. Менің кінәм жоқ. Sen ne? Ölmek misin ha? Ben endi kimмен dost bolamın ha? Tüm bulmasa bir ağız birden desengşi. Жалғыз досымен қой. Өлген адам сөйлемейді. Ne қыжатырсың? Бері шығып кетші. Жоғалармын. Ey көже, айрылмас дос болам деп ант бергенің қайда? Сатып кеттің. Ант тұрсын. Енді менің басқан ізімді де көрмейсің. Бұқ мұрын. Міне мынау шылым үшін, қымыз үшін, елтір үшін бәрі... Жібер дейін! Жүн қаққан ба? Елтірін әлді қашан қайырған. Саған не болды, сұлтан? Bir жапырағынан бар ма, бер. Таңертеңнен нәр татқам жоқ. Кел, Батыр. Қайдан жүрсің? Мына сыйқың не? Әкем мені үйден қуып жіберді. Не үшін? Қаңғыбас арам тамақсың деп шешіндіріп тырдай жалаңаш үйден қуып шықты. Тағы да суға кетіп өлем деп қорқытпадың ба? Қорқыттым. Шап беріп шашымнан ұстап алып, өзенге сүйреп әкеліп, ал өле қалағып, иттің баласы демесі бірімсі. Әрен қашып қатырдым. Енді не істейсің? Енді қойым, жылқы бақсам ба дейін. Жалғанды жалпағынан басқан, бау кеспе болым дебен ғой. Ей! Жалаңаш жүріп батыр болғанша, мал бағып тоқ жүрген ақ. Әртіссің ғой, сұлтан, оңбай кетейін, әртіссің. Қойды ма, жас бала емес өзі кінәлі. Оны қамау керек, сонда түзеледі. Қайда ұрып бар. Әуелі тексеріп анығына жетейік, содан кейін жазалау керек. Жазалайтын түк те жоқ. Біз сот емеспіз, біз пионерлерміз.
Пионер адал болу керек, білесің бе? Қожа сотқар, ұрлық қылды. Бүкіл классқа, мектеп атына кір келтірді. Біз оған шыдауымыз керек пе? Тыныш, шыдаңдар балалар, тынышталыңдар. Тәртіпсіз тұрыңдар. Тынышталыңдар балалар, тәртіпсіз тұрыңдар. Тынышталыңдар. Сәлеметсіңдер ме, балалар? Сәлеметсіз. Бөгелмей жүргізе беріңдер. Қане, кім сөйлейді? Ешкім сөйлемей ме? Қадырып өзін айтар екен. Тыңдап көрейік қандай қорытынды шығарған. Қолмен істегенді мойынмен көтеру керек. Ендігер олай істемеймін. Көрдің бе, Қадырып? Сенің сөзіңе достарың күліп отыр. Мүмкін сен кінәлі емес шығарсың, басқа біреу болса, жасырмай айт. Біреудің көлеңкесінде жүру біз пионерлер үшін ұят. Сабақтан қашқан кім? Қожа, сөмкеге бақа салып қойған кім? Қожа, тәжірибе жұмысына бармаған тағы да қожа. Сұлтан Шопанның баласын алдағанда қожа қайда болды? Қойшының ел терісін ұрлағанда қожа қайда болды? Сонда қайда болды қожа? Сөз берш, сөйле. Бір қарын майды, бір құмалақ шіртеді. Бізді шіртіп жүрген қожа. Қожаның бұзақы екенін бүкіл ауыл біледі. Мыналар, бұзақы қожамен бір класста оқиды деген жұрттың көзге шыққан көргім келмейді менің. Шамшырағыңыз жанған шығар. Ал енді балалар, еркі өздеріңде. Қалай шешшіңіздерді ерікті өздеріңе бердік. Кәне дауысқа салайық. Қожа далаға шыға тұрсын. Әйтпесе кейбіреулер одан қорқады. Шынында да осы отырған сендердің араларыңда шындықты көзге айтудан қорқатын жасқан шақтар бар ма? Жоқ. Онда жантасты көтіріп? Ол ылғи өтірік айтады. Ол деген әзәзіл емес пе? Тынышталыңдар. Ой, шуылдайсыңдар ау сендерде. Жаңа ғана қожа жаман деп шуылдадыңдар. Енді жанда жаман дейсіңдер. Сонда класста екі-ақ жаман адам бар екен ғой. Әзәзіл, жантас, бұзық қожа. Қалған 30-дарыңа алтын. Сол 30 жақсының екі жаман түзетуге әлі келмей ме? Қожа соншама бұзақ емес. Қаншама тырысып, тыныш жүрейін десе де, кейде байқамай қалады. Оның тұсы шең. Сендер күлесіңдер. Ол ана есік алдында жалғыз тұр, күтіп тұр. Бұл күлкі емес қой. Жанар, қойсаңшы, қой енді. Дұрыс айтасың, Жанар, күлетін іс емес. Ал қожаны мектептен шығаралық. Ол басқа мектепке барсын. Онда оның адам болуына көмектесетін жақсы жолдас, абзал оқытушы табылды делік. Сонда біз жолдастарына тәрбие бере алмайды, дәрменсіз болып қала берелік. Ал кәне, қошын қол көтерілік. Көтеріңдер. Кім-кім Қожаберген Қадыровты мектептен шығару туралы мәселе педсоветтің алдына қойылсын десе, қолдарын көтерсін. Қарсы бар ма? Қалыс қалушы бар ма? Мыналар не айтып жатыр екен? Бір сөзін естісем бұйырмасын. Директор, қолын сермейді.
Бұзақыны мектептен қуу керек деп жатқан болар. Күледі өздері. Біреуді өлтіріп жатып күледі. Майқанова аянып қалмас. Тәртіпсіз қожа берген Қадыровтың кластан көзі құрыса, жері кеңіп жетісер. Рахманов үндемей отыр. Оның да маған жаны ашымағаны ма? Маман, байғұсым, азабымды тарттау. Жасаған қожа ғой. Кешіріңіздер, мен байқамай қалдым. Ендігер бүйтпейім. Маған жаны ашыған кім болды екен? Әйтеуір мектептен қуған жоқ. Демек сенген ғой. Енді қалайда сенімдерін ақтармын. Бұл шыным. Сіздің басында не бітірмексің? Кеттік балық аулауға. Мен тамаша жер таптым. Міне, ал балығы бар ғой, мынандай ал.